Bugün Müftiyat Medya Ortalığı resmi açıldı. İlk şarağa Bas Müfti Naurızbay Qajı Tağanoğlu, Törağa Orınbasarı Ершат Оңғаров, Aparat Başçısı Ғылымбек Жәдігерұлы және Діни Басқарма қызметкерлері қатысты. Орталықта Бас Мүфтиге ақпарат және қоғаммен байланыс бөлімінің меңгерушісі Марат Бектазин толық таныстырды. Қазіргі қоғамның сұранысына сай жабдықталған орталықта 5 бөлме бар. Müftiyat KZ сайты, халық арна телеарнасы шығатын бейне материалдар мен дизайнерлік өнімдер осы жерде дайындалады. Медиа орталықты ресми ашқан Бас Мүфти қазіргі ақпарат айдында халыққа қажетті дүниені ұсынып, ихсан ілімін тереңнен насихаттауымыз қажет деді. Кейін Бас Мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы әр бөлімнің жұмысымен жеке танысты. Хикмет студиясы дайындап жатқан аудио, бейне материалдар, Мүфтият тынысы, Иман шуағы сынды хабарлардың жоспарын қарап, бөлімді дамыту бойынша нақты тапсырмалар жүктеді. Айта кетейік, жыл басында Бас Мүфти ақпарат және қоғаммен байланыс бөлімін құрып, Мүфтияттың ақпарат айдынына тың серпіліс берген болатын. Ал бөлім қызметкерлері артылған сенімді ақтап, дін насихаты жолындағы еңбегін жалғастыра бермек.